Атырауда бүкіл ауыл тұрғындары автобусқа мініп қалалық әкімдікке келді. Айтуларынша, қала іргесіндегі Құрсай ауылдың жолын билік басындағылар былтырғы жылы жасап беруге уәде бергендермен сол уәдені әлі орындамапты. Ақыры үлкен кіші жиналып, қала әкімін іздеп өздері келген. Ауыл тұрғындары автобусқа мініп бүгін Атырау қалалық әкімдігіне таңата келген көздегендері қала әкімі қаланы басқарып отырған басшыға жолдарының жоқтығын тағы бір айтып, есіне салуға келгендер билікке өкпелі. Өйткені жолдарды құр сөзбен ғана жөндеп, шын мәнінде іске асырмай іркіліп қалатын шенеуніктерге айта-айта жалықтық дейді. Жол жоқ. Балдар дейтін мектепке баратыны бар, ауырларымыз бар, сарқарымыз бар, скорый тағы кіре алмайды. Қыстайда дейтін осы кешегі қарда жаңбырда дейтіндер де Құрсай сплошной суға кетті тең жарсы үйлердің. Құлап атырғаны бар ішінде. Ешқандай қорытынды шығып тұрған жоқ. Біз ешқандай нені көріп тұрған жоқпыз. Құр уәдеменен біздер шығарып салады күні бүгінге дейін. Біз қазір қанағаттандырған жоқпыз бізге жаңа айтқан несі жөнінде. Ал 22-сі дейді, қар жауа ма, жаңбыр жауа ма, соның ажағында қалады ғой. Көше жолдары жасалмады деп жан ұшырған тұрғындарды қала әкімінің аппарат басшысы қабылдады. Ақжағалылардың сөзінше бір ғана Құрсай ауылының өзінде бар жоғы үш қана көше жасалыпты, ал қалғандары кезек күттіріп тұрғанға ұқсайды. 10 көшеге жол салуды жоспарлап отырық. 22 қыркүйекте жеңімпаз анықталып шыққаннан кейін сол жол құрылысын салатын жеңімпаз жұмыстарына кіріседі. Тендер ойнатылып, көше жолдарын жасайтын компания анықталған соң ғана жол салынады деген биліктегілерге құрсайлықтардың сенгісі жоқ. Өйткені тағы да іс жүзінде атқарылмай, сөз жүзінде қалып қояма деген қорқыныштарын жасырмайды. Асан Темір Қаршығұлы, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атыраудан.